Қурайды өзіңді ойлап жүрек тулайды. Бұл өмірде мен үшін енді сенен сұлу жан тумайды. Шоу-бизнестің ең желаяқ әрі шымыр жігіттерінің бірі Арай тобы жоқ деме әніне бейнебаян түсіруге кірісті. Көптен бері жаңалықтармен қуантпаған Рысбек пен Медет тағы да махаббат хикаясын арқау етпек. Бұл әнді біз алғашында Turkvision байқауында орындаған болатынбыз. Сол жерден орындағаннан бастап енді кішігірім бір сұраныстарға ие болып бастап, сол себепті осы әнге бейнебаян түсірейік деген ниет қылдық. Екі жастың махаббаты, екі өзіміздің қазақтың жігіті мен қазақтың қызының махаббаты ғой екеуі. Сонымен басы сәл қыз түсіңкірмей ашы басылады, соңында бір тәтті оқиғамен аяқталады. Өнерлі жігіттер өздерін тек шығармашылықта ғана жақсы танытып қоймай, сонымен қатар спортта да керемет көрсеткіштерге қол жеткізген. Жылына Мәскеуде әлемдік чемпионат өтеді, чемпионат мира өтеді. Бүкіл Бразилия, Россия, Румыния, Израиль, Германия, Англия, біраз жерлерден командалар келіп, әлемнің жұлдыздары келіп бір-бірімен футбол ойнайды. Сол алдыңғы жыл барған кезде 9-шы орын алып қалдық. Енді кішкене осы жыл дайындалып барып 5-ші, осы емес алдыңғы жылы барып 5-ші орын алып қайттық. Енді бұйыртса осы жыл тағы да дайындалып жатырмыз. Ал жігіттердің жеке өміріне келетін болса, Рысбек отбасылық өмірде өте бақытты жан. Ол сүттей ұйып отырған отбасының аяулы да сүйікті отағасы әрі 3 баланың әкесі. Ал Медеттің жеке өмірі туралы сұраққа жауаптан қашқақтап жымиғанына қарағанда, жүрегі бос емес екенін сезуге болады. Енді мен үйленбеген ғой, негізі. Сіз енді үйленгенсіз. Бұндай жауаптан кейін. Жігіттердің жеке өмірін көп қазбаламай қояйық. Енді Рысбек пен Медеттен шығармашылық жаңалықтар мен жоқ деме әннің тұсаукесерін асыға күтеміз.